16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Алла елшісіне, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Салауат айту – мұсылман адамның тілімен жасайтын құлшылықтарының бірі. Жалпалғанда, салауат айтуға қатысты Алла тағаланың, шын мәнінде, Алла мен оның періштелері пайғамбарға салауат айтады. Әй, иман келтіргендер, оған салауат айтып, ықыласпен сәлем жолдаңдар, деген сөздері дәлел болады. Салауат дегеніміз пайғамбарымызға сәлем жолдау. Алла тағала қасиетті Құран кәрімде айтады. Бисмилла. Инналлаха ва малаикатаху йусаллуна аля-наби. Я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Яғни, расында Алла пайғамбарға рахым етті. Періштелер салауат айтты. Ей иман келтіргендер, сендер де Алланың сүйікті хабибі болған соңғы елшісіне сендер де салауат айтыңдар, жолдаңдар. Періштелер бірде пайғамбар отырған кезде айтқан екен, ей Мұхаммад деген, егер сенің үмметіңнен қайсы бір адам дейді саған, егер бір салауат айтатын болса дейді, ол кісіге періштелер 70 мың періште истиғфар етеді екен. Ал енді қайсы бір періште дейді, бір адамға истиғфар ететін болса дейді, Алла тағала не дейді, оған жәннат береді деп айтқан екен. Сол сияқты салауат айтқан деген сөзі адамдар бір-біріне салауат айтады. Яғни бұл жерде дұға тілек тілейді деген нәрсе екен. Сол сияқты осы жерде ең ұлы амалдардың бірі бұл салауат айту екен. Пайғамбарымыз сарасы тағы өзінің бір хадисі айтқан екен, қайсы адам дейді, менің даусымды, менің атымды ести тұрып, маған салауат айтпайтын болса дейді, ол адам бақыт, яғни сараң болған адам саналады дейді. Салауат сөзінің мағынасы. Салауат сөзі араб тілінде береке, құрмет көрсету, тілек сияқты мағыналарды білдіреді. Құран аятына амал ету мақсатымен мұсылман қауымы пайғамбар есімін естіген бетте «Саллаллаху алейхи ва сәллям» деп дұға етеді. Бұл пайғамбарға амандық болсын, Алланың бейбітшілігі болсын, қияметте есендікте болсын деген мағыналарды қамтиды. Исламда ұлы ғұламалардың бірі Суфиян ас-Саури бұл салауатты жалпы Алланың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва сәлламға салауаты ол Алланың кешірімі дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва сәлламды кешіргендігі дейді. Ал періштелердің салауат келтіруі ол истиғфар. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва сәлламға Аллах тағала тарапынан кешірім сұрауы дейді. Фас'алуллаха аль-васила деген екен. Аллах тағаланы мен үшін уасила сұраңдар деген екен. Сонда әлгі жиналған сахабалар сұраған екен. Я Аллах нелсі, я Расулуллах саллаллаху алейхи ва сәлләм. Уасила деген не нәрсе деген кезде айтқан екен. Уасила дегеніміз ол сонда жәннаттан болған ең үлкен дәреже дейді. Ол адам ол жәннаттағы ең үлкен дәрежеге тек қана бір адам ғана жетеді деп айтқан екен. Ол адамның қатарында мен болымды Алла тағала осы нәрсені сұран деп айтқан екен. Салауат айту үлгілері. Алла елшісіне, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Салауат айту үлгілері әрқилы. Мәселен, алейхи салату ва салам. Немесе алейхи сәлем десе де болады. Бұл тіркестердің бәрі де жоғарыдағы мысалға ұқсас, дәл сол мағынаны береді. Салауат сөздерінің қай үлгісін қолданса да бола береді. Мүмкін болса, енді арабша сауаты бар, Құранды арабша оқи алатын кісілер саллаллаху алейхи ва сәлем деп әдемілеп тәжвидпен айтып тұрса жақсы. Ал енді мысалы бұрынғы аталар, апалар тілге келмейтін кісілер қазақшалап өзінің тілінде ол кісіге Алла тағаланың игілігі мен сәлемі болсын деп қазақшалап айтып Құдайға сиынса да ол нұр үстіне нұр болады. Исламда осы салауатқа байланысты сараңдық деген нәрсе бар. Біз өсек айтқан кезде, біреуді жамандаған кезде жомарт болып кетеміз. Жомарттығымыз асып түсіп сөзіміз таусылмай кетеді. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва сәлләмнің сөзі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва сәлләмнің өзі айтылып жатқан кезде осындай сараңдық танытып қояды екенбіз. Егер сараңдық танытпайтын болсақ, бұл жайында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва сәлләм бізге айтпайтын еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва сәлләм айтады: "Адамдардың ең сараңы дейді, маған менің есімім аталып жатқан кезде маған салауат айтпағандығы" дейді. Салауат айтудың хикметі. Құранда бұйрық ұрайымен келгендіктен пайғамбарға, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, салауат айту арқылы Алла тағаланың сөздерін үнемі өз дұғамызға қосып отырамыз.
Алланың сөздері өз ішінде көл-көсір мағына қамтып, ойланғанның көзіне жас келтіріп, ұғынғанның иманын арттырады. Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва салам, ол кісі айтады: "Кімде-кім менің атым аталған кезде менің есімімді естісе, онда салауат айтсын" дейді. Салауат айтпаған адам ол ең сараң адам. Сондан қадірменді, көзі қарақты мұхтарам мұсылман бауырлар, кімде-кім Мұхаммед пайғамбар деген сөзді естісе, ішінен болсын, дауыстап болсын, ол кісіге Алланың игілігі мен сәлемі болсын деп, әр Мұхаммед үмбеті пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға осылай салауат жолдау керек. Ол біздің Мұхаммед пайғамбарымызға үмбет ретінде, яғни айтылатын бір сауапты іс. Салауат айтудың пайдалары. Салауат аятының ұғымына сәйкес, пайғамбарға салауат жолдау арқылы адамзат баласы періштелердің дәрежесіне дейін көтеріледі. Сондай ақ, салауат айту күнәлердің кешірілуіне себеп болады. Несаидің хадистер жинағында пайғамбарымыз: "Оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Кімде-кім маған бір рет салауат айтса, Алла ол адамның 10 қателігін кешіріп, 10 садыға дәрежесін көтереді" деген. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сондай бір жылы жүзбен, сондай бір қуаныш жүзбен келді дейді. Бұл хадис Абу Дауд, Ибн Мәджа, Термизида келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сондай қуаныш жүзбен келген кезде сахабалар: "Я Расулуллах, сізден бір сондай қуаныш жүзді көріп тұрмыз" дейді. Бұның себебі не дегенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям маған бір періште келді дейді. "Я Нәбиім, ей пайғамбарым, сенің үмметіңнен біреу саған бір салауат айтатын болса, мен оған 10 салауат жолдаймын. Сол сияқты сенің үмметіңнен біреу саған бір сәлем айтатын болса, мен оған 10 сәлем жолдаймын. Сен осыған разысың ба" дегенде, "Мен қуанышымнан разымын, е Алла" деп айттым дейді. Осы себепті мен қуанып келе жатырмын деген екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға бірде бір араб, бәдәуи, дала арабы келеді, айтады: "Я Расулулла, ақыр заман қашан болады" дейді. Сонда пайғамбарымыз: "Сен ақыр заман бүгін келіп қалса, не дайындығың бар" дейді. Әлгі бәдәуи қорқып кетеді: "Я Расулулла, менің ақыр заманға дайындаған еш нәрсем жоқ, бірақ мен Алла және оның елшісін барлық нәрседен қатты жақсы көремін" дейді. Сонда пайғамбарымыз мына хадисті айтады: "Кім кімді жақсы көрсе, ертең сонымен бірге тіріледі" дейді. Пайғамбар ол ұлық адам, ол Алланың сүйген хабибі. Ол кісі ертең өзіне салауат оқыған әрбір үмбетіне ол кісі шапағат жаудырады. Ол кісі ешкімді тастамайды. Ол әрбір үмбетін тозақтан құтқаруға атсалысады. Ол кісі ертең жәннатқа кірсе екен деп шапағатын төгіп, тозақтың алдында яғни қалқан болып тұрып алады екен. Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл саналы ғұмырын, 63 жылдық өмірін "Үмбетім менің үмбетім" деп өткен кісі. Салауат айтқан пендеге Алла Тағала өз мейірімін төгеді. Мүслімнің сахих жинағында пайғамбарымыз: "Оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Қайсы бір пенде маған бір салауат айтса, ол адам Алланың мейіріміне лайық болады" деп айтқан. Мысалы, қазіргі кезде кейбір кітаптарда көріп жатамыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям "Мұхаммед" С-А-С-ы жазып қояды. Саллаллаху алейхи ва саллям деген сөз. Негізі ол оның өзі дұрыс емес нәрсе да. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қандай да бір бұрынғы ғұламалардың кітаптарын ашып қарайтын болсаңыз, қандай да бір хадис міндетті түрде толығымен саллаллаху алейхи ва саллям деп жазылады артынан. Қандай да бір бұрынғы ескі кітаптарды С-А-С-ы дейтін нәрсесі жоқ, саллаллаху алейхи ва саллям. Сондықтан біз де жазушыларымызға айта кететін ұсынысымыз ғой бұл енді. Ұсынысымыз, егер жазатын болсақ, шынымен де ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға құрмет етуіміз керек, саллаллаху алейхи ва саллям деп жазуымыз міндет екен. Сол кісінің үмбетіміз. Сондықтан кімнің шамасы жетеді, ол кісіге көп салауат оқып, жағдайы жетсе, қазір Мәдинаға бару жеңіл, барып пайғамбарымыздың қабірін зиярат жасап: "Я Расулулла, келдім міне. Ассаламу алейкум, я Расулулла, ей Алланың хабибі, Алланың сізге сәлемі болсын" деп салауат оқып, сол пайғамбар мешітінде екі рәкат намаз оқып шықса, менің үйім мен мимбарымның ортасы жәннат бақшаларынан бір бақша деген, Раузаға кіріп екі рәкат намаз оқып, көзін жасын көл қылып пайғамбарға дұға оқыса, салауат айтса, міндетті түрде пайғамбар айтады: "Кімде кім мені зиярат жасаса, ертең менімен бірге тіріледі" деген. Сондықтан Алла елшісіне көп салауат оқиық, шама жетсе ол кісіні барып зиярат жасайық, сәлем берейік, дұға қылайық. Барша жалпы Мұхаммед үмбетіне Алла Тағаланың рахымы, берекеті жаусын. Салауат айтудың үкімі.
Пайғамбарға салауат айтудың шариғи үкімін білу әрбір мұсылманның міндеті. Ол кейде уәжіп, кей жағдайда мұстахап амалдар қатарына жатады. Алла елшісіне өмірде бір рет болса да салауат айту уәжіп, ал жалпы алғанда бұл мұстахап амалына жатады. Алла Тағала Құранда, яғни пайғамбарға салауат айтыңдар деп бұйрық беріп тұр. Демек, Алла Тағала Құранда бұйырып тұрса, оны әрбір адам орындау керек иншалла, шамасы шарқысы жеткенше. Бірде пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям минбарға көтерілген кезде 3 мәрте амин деп айтқан екен. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям қасына келіп Абдулла ибн Масуд деген сахаба сұраған екен. Я Расулуллах, я Аллаһтың елшісі, сіз осы минбарға көтерілген кезде 3 мәрте амин деп айттыңыз дейді. Соның сыры не деген кезде, сонда пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтқан екен. Рамазан кезінде дейді, Рамазан айында дейді, адам қайтыс болып дейді. Адам қайтыс болған кезде Алла Тағала оның күнәһтарын кешірмеген адамды Алла Тағала оны хасрет болады деп айтқан екен. Сол үшін амин деп айттым дейді. Екінші мәрте дейді, адам дейді өзінің дейді әкешесі бар бола болып, екеуінің біріне де дейді, сонда жақсылық көрсетіп алған адам дейді, Алла Тағала сол адамға хасрет болсын деп айтқан үшін дейді, мен оған амин деп айттым дейді. Үшінші мәрте дейді, адам дейді, менің атымды ести тұра маған салауат айтпағандығы үшін дейді, Алла Тағала оны хасіретке ұшырағандығы үшін мен сол адамға амин деп айттым дейді. Хадис мәтіндерінен пайғамбар немесе Алла елшісі деп Мұхаммед пайғамбар меңзелсе де салауат айтылу керектігі байқалады. Тіпті ғұламалардың кейбірі Мұхаммед есімін естіген кезде салауат айтпай кеткен адам орнын толтыру керек деген пікір айтқан. Екі мұсылман дейді, бір-бірімен кездесіп, және ол жерде мұсахафа, мұсахафа деген амандасуды айтады, бір-бірімен қол алысып. Қол алысып, және сол ол жерде мені салауат айтатын болса, маған салауат айтатын болса, олардың Аллах Тағала өткен кеткен күнәлерін кешіреді дейді. Бұл сахих хадистердің бірі. Кімде-кім пайғамбарымызға көп салауат айтса, ертең қияметте ол кісімен бірге болады. Кімде-кім пайғамбарды жақсы көрсе, ол кісімен бірге болады. Кімде-кім пайғамбарымызға көп салауат оқыса, ертең Кәусар бұлағының басында, пайғамбарымыздың көктүгінің астында Кәусар бұлақтан су ішіп, пайғамбарымызбен бірге жәннатқа бастайды. Мұстахаб жағдайлар. Мұстахаб дегеніміз істеушісі сауап алып, жасамаған адамға күнә жазылмайтын жағдай. Салауат айтудың мұстахаб болатын жағдайлары өте көп. Мұстахаб орындарының ең маңыздысы әрі хадистерде жиі аталатыны, намаз ішіндегі отырыста айтылатын салауат дұғасы. Аллах Тағаладан жалбарынып дұға жасаймыз ғой. Сол дұғамыздың қабыл болуына бір себеп керек екен салауат айту. Өйткені Ибн Ато сахабалардан айтады, дұғаның қабыл болуы үшін оның негізі керек дейді. Және оның қанаты болу керек, және оның уақыты болу керек, және оның себебі болу керек. Оның негізі дейді, ол дұға негізімен түйісетін болса, ол қабыл болуға жақын болады дейді. Ал сол сияқты қанатына дәл дөп түсетін болса, ол аспанға қарай ұшады дейді. Және уақытымен түйісетін болса, ол қабыл болуына тағы да жақынырақ болады дейді. Ал себебімен ұйқасса дейді, ол міндетті түрде қабыл болады. Оның себебі дейді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға салауат айту дейді. Жердің қай түкпірінде болса да айтылған салауат сөздері пайғамбарға, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын жетіп барады. Өз хадистерінің бірінде ол, маған салауат айтыңдар, шын мәнінде қай жерде болсаңдар да, сендердің салауаттарың маған жетет деген. Ендіше, Алла Тағала уәде еткеніндей, пайғамбардың шапағатына бөленгіміз келсе, ол кісіге салауат айтып, сәлем жолдауда сараңдық етпейік.